Жас келсе, іске өңір мектептері 350-ге жоқ жас педагогпен толықты. Колледж бен жоғарғы оқу орындарын тәмамдаған мұғалімдердің алтауы еңбек жолдарын облыс орталығындағы нөмір 5-ші орта мектепте бастамақ. 1-ші қыркүйекті атағатсыздан әрі толқумен күтіп жүрген жас мамандармен біздің түсірілім тобы жүздесіп қайтты. Устаздық ету Аққу Жакинаның бала кезден бергі арманы. Мағжан Жұмабаев атындағы жоғары колледж түлегі мақсатына қыркүйектің бірі жетпек. Нәзік жанды бастауыш пен 5-6 сынып оқушыларына қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ беретін болады. Балғындармен жұмыс істеуді жақсы көретіндіктен оқушылармен тіл табысып кетемін, дейді мұғалім. Қазір жас маман жаңа әрі өзінің еңбек жолындағы алғашқы оқу жылына қызу дайындық үстінде. Менің пәнім қазақ тілі мен әдебиет мұғалімі. Бұл пәнді таңдаған себебім, өйткені бұл пән менің бойыма үлкен патриоттық сезімді ұялатады. Бұл пәнді тек қана өзім ғана емес, өскелең ұрпаққа жеткізіп, оқытып, оларды бойына осы қазақ тілі мен қазақтың менталитетін, салт-дәстүрін бойына сіңіріп, білім нәрімен сусындатып, оларға сапалы да жақсы білім бергім келеді, сондықтан да осы мамандықты таңдадым. Алдағы оқу жылының алғашқы қоңырауын Айнұр Есләмова да тағатсыздана күтіп жүр. Шет тілі мұғалімі Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетін тәмамдапты. Бірақ туған жерінде жұмыс істеймін деген ниетпен Петропавлға оралған. Жас маман нөмір 5-ші орта мектептің ұл-қыздарына Шекспирдің тілін үйретуді мақсат тұтып отыр. Айтуынша 21-ші ғасырда ағылшын тілін меңгерген адамның мүмкіндіктері ұшан теңіз. Елімізде қазір үш тілділікке басымдық берілуде. Ағылшын мектеп жасынан жетік меңгерген маңызды. Шекспир тіліне бірден ғашық болмасан кейін үйрену қиынырақ болады. Маған білім берген ұстазым көп көмегін тегізді. Дәл сол уақытта ағылшын тілінен сабақ беріп балаларға да қол ұшын созғым келетінін түсіндім. Нөмір 5-ші орта мектепте 61 мұғалім бар, олардың алтауы ұжымға жақында ғана қосылған. Барлығы биыл жоғарғы оқу орындарын колледж тәмамдаған мамандар. Жас педагогтар қазақ, орыс пен ағылшын тілі және өзін өзі тану пәндерінен сабақ бермек. Бір жыл бойы жас мұғалімдер мектебі жұмыс істейтін болады. Әр педагогқа тәжірибелі ұстазды тағайындаймыз. Ол артынан ерген маманға қолдау білдіріп, бағыт-бағдар көрсетеді. Барлық сұрақтар бойынша кеңес беріп, ұжыммен жұмыс режиміне сіңісіп кетуіне көмектеседі. Биыл облыс мектептеріне жалпы саны 350-ге жоқ жас мұғалім жұмысқа алынды. Өткен жылы көрсеткіш 312-ні құрады. Эльмира Сыдуақасова, Қуанар Абдрахманов, муниципалдық телеарна.